Елімізде мың адам бір мезетте құлшылық ете алатын мешіттеріміз аз емес. Таугүл үш мешіті осындай үлкен мешіттердің бірінен саналады. Сонымен, тәуелсіз елімізде бой көтерген Алла үйлерін өздеріңізге таныстыруды жалғастырамыз. Мешіттің ашылғанына 9 жыл болған. Жалпы 7 сотық жерді алып жатқан мінәжат орны мұсылман үмметіне қызмет етіп келеді. Келіп намаз оқушы жамағатқа өте қолайлы. Мешіт 3 қабаттан тұрады. Жер төлесі бар. Жер төлесінде жобамен бір 300-дей адам намаз оқи алады бір мезгілде. 2 дәріс ханасы бар. Біреуі сынып дәріс оқитын, біреуі әйел кісілерге арналған, екіншісі ер кісілерге арналған. Сонымен қатар найиб имамдардың бөлмесі, жоғарғы қабаты үлкен зал болып есептелінеді. Ол жерде бір жобамен 600 адамдай адам намаз оқиды. Сонымен қатар мешіттің жоғарғы балконы бар. Ол жерде әйел адамдар жұма күні басқа уақыттарда намаз оқуға жағы қолайлы жағдай жасалған. Мешіт имамы. Мешіттің бас имамы Нұржан Таласұлы есімді азамат. Мешіттерде имам болғанына көп жылдар болған. Шариғи ілімге құштарлық танытқан ол, Нұр Мүбәрәк университетін тәмамдаған. 10 шақты қызметкерді басқаратын Нұржан бауырымыз мешіттегі жұмысымен қоса Асларны телерадио компаниясында шариғи редактор қызметін атқарады. Бірінші имамымыз орынбасар деген кісі болды. Қазір мына жақта басқа жерде бас имам болып отыр. Содан кейін қазір енді Нұржан имамымыз келді. Аллаға шүкір, бұл имамымыз да өзі бір Алланың берген имамы болды. Жасына қарамай өте сауатты. Уағыз деген болсын, дін жағынан болсын, шариғат жағынан болсын, мінекей жалпы адамгершілігінен болсын. Осы өзінің басқарған уағында мінекей мынау Құран оқитын үй салды. Енді мінекей мынау оразаға дайындалып жатамыз. Бұрын уақытша бір палатқа құратын едік. Енді мына тұрақты темірден жасап жатыр. Мешітімізде 5 уақыт намазға келіп жатқан жамағатқа 5 намазынан кейін, ақшам намазынан кейін елімізге белгілі үлкен дін қайраткерлері, ғалым ұстаздар сабақ өтіп жатыр. Яғни мешітке 5 уақыт намазға келуші жамағат діни ақпараттан кенде емес. Яғни кенде қалып тұрған жоқ. Енді бұл жерде мешітте екінші қауым бар. Мешітке келетін олар кімдер? Жұма күндері, басқа күндері Құран оқытуға келетін жамағат болады. Міне соларға рухани нәр, рухани ақпарат беру мақсатында мешіттің қоршауына жаңағы логикалық тұрғыдағы бабаларымыздың қанатты сөздерін, сондай сөздерді біз жазып арнайы баннерге сондай нәрселерді ілгенбіз. Сол мешітке келушілер тарапынан ол да оң бағаға ие болды. Көп адамдар жаңағы саябақта жүргендей әлгі жазуларды мешіттің ауласын аралап жүріп біртіндеп қалдырмай оқып шығады. Мешіт мекені. Таугүл 3 мешіті Алматы қаласы Әуезов ауданына қарасты Таугүл 3 ықшам ауданында орналасқан. Жандосов және Шаймерденов көшелерінің қиылысынан орын тепкен мешітті төңіректегі тұрғындардың бәрі біледі. Құлшылық орнының төңірегінде негізінен жер үйлер орналасқан. Қалаға кіреберіс даңғыл жол мешіттің дәл түбінен өтеді. Бұл мешіттің қызық шырығын басынан бері көріп келе жатырмыз. 2000-2005 жылдарда бізде бұл жерде мешіт жоқ еді. Біз құлшылық ғибадаттарымызды мына көршілес Каменкідағы мешітке, орбитадағы мешіттерге барып намазға қатысып жүрдік. Мешітіміз Құдайға шүкір, әрбір мешіт өзінің жамағатымен көрікті дейді қазақ. Сондықтан да мешіт сол жамағаты ұйымшыл әрдайымда 5 уақыт намазға 70-80-ден астам адамдар жиналады. Көпшілігі жастар 90%-ы. 10%-ы сол жаңағы үлкен ақсақалдарымыз. Жұма намазымызда жақсы ақсақалдарымыз бата беріп, артында өсіп келе жатқан ұрпақтарға өздерінің өсиеттерін айтып отырады. Сондай-ақ әйел жамағаттарымыз да бар. Мешіт сәулеті. Мешітте 7 ер және 3 әйелдер залы бар. Едені магистралдық газ жүйесімен жылынады. Аулада қосымша Құран оқитын ғимарат жұмыс істеп тұр. Күмбезі және 2 мұнарасының төбесі көк түсті. Ал бас қақпасына «Лә иләхә илләлла» яғни
Алладан өзге тәңір жоқ деген жазу қашалып жазылған. Ал мешіттің сыртқы қоршауына түрлі тақырыптарды қамтитын діни мазмұндағы мәтіндер, аят хадистерден туындайтын аталы сөздер жазылып ілінген. Әр аптаның сейсенбісі күні біздің мешітте шам намазынан кейін арнайы дастархан жайылып, мешітіміздің жамағаттарымен емін-еркін сұрақ-жауап, салихалы уағыз-насихат, берекелі отырыс болады. Біз бұл күнді бас имамның ашық есік күні деп те атағанбыз. Себебі бізде жаңағы бесін намазынан кейін және шам намазынан кейін білікті ұстаздар уағыз айтады да, бірақ олар дәрісін жүргізеді де, дәрісі тамамдалғаннан кейін келесі дәріске дейін келмейді. Ал бізде жамағаттың ішінде сұрақ көкейлерінде мешіттің жұмысына қатысты, жалпы дінімізге қатысты, жеке басына қатысты көптеген сауалдар болуы мүмкін. Сондықтан бас имам бұл мешіттің жамағатының ондай сұрақтарына да қанағаттанарлық жауап беріп отыру керек. Міне біздің сол жаңа сейсенбі күнгі жиынымыз, дастархан жайып отырудағы мақсатымыз сол жамағаттың көкейлерінде, көңілдерінде жүрген шариғи жеке сұрақтарына жауап беру. Мешіт жамағаты. Алматы қаласындағы Таугүл 3 мешітінің жамағаты соңғы жылдары көптеген игі істерге бастама болып жүр. Мешітке келуші тұрғындар арасында әртүрлі білім сайыстары жүргізіліп тұрады. Әсіресе Шағбан, Рамазан айларында және жазғы демалыстарда жамағаттың шариғи ілімге деген құштарлығын арттыру ісі ерекше қолға алынған. Бұл тұрғыда мешіт қызметкерлерінің ерен еңбегін атап өтуіміз қажет. Бесін намазынан кейін уағыз насихат болады. Бесін намазынан кейін имам, наиб имамдар және имамымыз Нұржан Таласұлы айтады. Және де шам намазынан кейін де біздерде не болады? Уағыз насихат болады. Шам мен құптан намазының арасында. Әр дүйсенбі сайын ақида дәрісі болады шам намазынан кейін. Оған Ризабек Батталұлы ұстазымыз келіп өтеді жамағатымызға. Және де бейсенбі сайын Жасұлан Қуанышбеков сол кісі не істейді, дәріс жүргізеді. Ол кісі орыс тілінде тәпсір, яғни Құранның тәпсірін орыс тілінде жеткізеді. Өйткені біздің жамағатымызда орыс тілінде түсінетін, орыс тілінде қабылдайтын бауырларымыз бар. Сол кісілерге де арнап осындай имамымыздың ұйымдастыруыменен осындай қызметтер атқарылып жатыр. Аллаға шүкір осы бізге берген мешітіне, бізге берген жағдайына, енді әзіргі уақытта барлық құлшылығымызды жүйелі түрде жүргізіп жатырмыз. Таңнан болсын, қай уақытта болмасын, мешіттің есігі ашық. Мінекей мына уақытта мектеп тоқтаусыз сабақ өтіп жатады. Жас үлкендерге, мен өзім де осы мектепте біраз курсты бітірдім. Мектептің балаларына болсын, сол сияқты жақсы-жақсы шаралар жүргізіп жатады. Аллаға шүкір дейміз. Қарағалап енді Алла Тағала осыны өзінің салған жолынан өмірлеріміз аяғында нейін бізге бұйырса, сонда Алладан сұрайтынымыз сол болып жатыр. Мешіттегі дәрістер. Таугүл 3 мешітінде ашылған сәттен бастап, бір сәтке де дәрістер тоқтаған емес. Құлшылық үйі ілім ордасына айналған. Білімді де білікті Қайрат ұстаз, Нұр-Мүбәрәк университетінің магистранты. Сендердің жақсыларың Құранды үйреніп, оны өзгеге үйреткендерің деген хадис мәтінің өмірлік ұраным деп санайтын дін маманы Құран дәрістеріне айрықша мән береді. Күнделікті жүйелі түрде араб тілі және Құран әліппесі өтіп тұрады. Тіпті осы мешітте ұстаздың, яғни қосымша ұстаздардан істейді, қызмет етеді. Өйткені шәкірттер көп, яғни біреуі әліппеге келіп жатса, біреуі сол әліппені бітіріп, яғни осы тәжвидке түсіп жатады. Және Құран махраждарына түсіп жатады. Және кейбіреулер оны бітіріп, араб тіліне келіп жатады. Осы нәрсеге біз бір ұстаз жетпегендіктен кейде тағы да қосымша бір ұстазды алып, екі ұстаз болып қызмет атқаратын жағдайымыз бар. Енді қазіргі кезде осы мешітте шәкірт көп, бәрінің ықыласы бар. Өйткені Алла Тағаланың кәләмін білуге және де Алла Тағаланың сондай кәләмін түсінуге, араб тілін үйренуге барлығыне ынталы. Осы нәрсеге біз өзіміздің атсалысқанымызға және де сабақ бергенімізге өте қуаныштымыз. Әлхамдулилла, қазір барлық Таугүл 3 мешітінде барлық жағдайлар жасалған. Аллаға шүкірлер болсын. Кезінде осы бізде мешітке келіп сабақ өтер ме екен, бізде ұстаздардың алдына келіп өтер ме екеніміз, қалай болады екен, бізге де сабақ өтер ме екен деп сырттан қызығатынбыз. Намаз бастап жүрген кезде осы қалай болады екен деп ойлайтынбыз.
мына Аллаға шүкірлер болсын, бүгін міне сол күндер жетіп келді. Міне өзіміз сабағын өтіп жатырмыз. Ұстаздар әлхамдулла жетеді. Әр маман өзінің маманы, жоғарғы білімі бар мамандар, ұстаздар осында бар. Біз әр қайсынан сабақ алып жатырмыз. Құран десе Құран, фиқ, ақида мәселесінде барлық салаларында бізде білікті мамандар, ұстаздарымыз жеткілікті. Сол кісілердің артынан еріп, сол кісілердің білімдерін алып күнде жүрміз. Шәкірттер көп, қасымызда жолдастарымыз бар. Бұл орайда өткен жылы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Алматы қаласының өкіл имамы Нұрбек Қажы Исмағамбеттің бастамасымен тұңғыш рет Асыл арна телеарнасы мен Таугүл 3 мешіті жас қарилар арасында Құранның соңғы 30-шы парасынан телевизиялық байге ұйымдастырғанын атап өтсек болады. Жарысқа Алматы мешіттері жанындағы сауат ашу курстарында білім үйреніп жүрген шәкірттер арасынан іріктеліп алынған 30 шәкірт сынға түсті. Игі шара телевизия форматында бір ай көлемінде өткізіліп, көрермендерге жол тартқан болатын. Мешітімізде шәкірттер өте көп, діни білім тыңдаушы талабалар. Солар арасында үнемі оларды білім ғылымға қызықтыру мақсатында өзара Құран жарыстарын, сондай сайыстар, спорттық жарыстар, сондай дүниелер ұйымдастырып отырамыз. Мысалға кеше ғана Хадис ханшайымы деген қыз шәкірттеріміз арасында жақсы сайыс өтті. Яғни пайғамбарымыздың хадисін қалай түсініп жүр, және өзінің өмірінде сол хадистерді қаншалықты басшылық қалады. Міне осы бағытта қыз келіншектеріміздің арасында сайыс өтті. Ең көрікті мешіт. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының тапсырмасына орай Алматы қалалық мешіттері арасында көрікті мешіт атты тазалық бәйгесі жарияланған болатын. Алматы қаласы бойынша көрікті мешіттерді анықтау барысында тазалығы, көріктілігі, жаңарту әрлеу жұмыстары және көгалдандыру сынды талаптар ескерілді. Комиссия шешімі бойынша 2015 жылғы көрікті мешіт бәйгесінің шарттарына қаладағы 4 мешіт лайықты деп табылып, олардың арасынан Таугүл 3 мешітіне баса назар аударылды. Жамағаттарымызға Алла разы болсын, әрдайым мынау сенбілік ұйымдастырамыз мешітімізде сенбі күндері. Сол мешітте жамағат жас балдарымыз, жас жігіттеріміз ұйымдаса кетіп, бірден біреуі мынау мешіттің тазалығын, ішкі тазалығына кірсе, біреуі сыртқы тазалығын, біреуі шаң сүртуіне деген сияқты, әрқайсысы өз несіне қарай. Көбісі мынау дәретханаға таласатындар да бар. Неге десек, мынау өзіміздің нәпсімізге үлкен соққы болады деп, нәпсімізді осылай тәрбиелейміз деп, мынау ұстаздар айтқаннан кейін сол дәретхананың несіне қарай жүгіретіндер де бар. Сондықтан жамағатымызға да осы жас әрине жамағаттарымызға Алла разы болсын дейміз. Жақында Алматы қаласы имамдарының жылдық есеп беру жиынында Таугүл 3 мешіті дін мен дәстүрдің ең үздік насихаттаушысы деп танылып, ерекше мәртебеге ие болды. 9 жылдың ішінде дін қызметкерлері мен мешіт жамағатының ауыз бірлігі арқасында биік асулар алынды, көптеген жетістіктерге қол жеткізілді. Осындай құлшылық орындары арта берсін деп тілейміз. Алла бізді мешіттерді көркейтуші құлдарынан етсін.